президент әлеуметтік медициналық сақтандыру қоры басқарма төрағасы әбілқайыр ысқақовты қабылдады мемлекет башысына әлеуметтік медициналық сақтандыру жүйесін жыл басынан бері және жалпы міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру қолға алынған уақыт ішінде атқарылған жұмыстардың қорытындысы туралы есеп берілді президентке әлеуметтік медициналық сақтандыру жүйесін енгізу нәтижесінде денсаулық сақтау саласына бөлінетін қаржы екі бүтін оннан бес есе ал бір тұрғынның денсаулығына жұмсалатын шығын екі есе өскені жөнінде баяндалды сонымен бірге азаматтарға арналған медициналық көмектің қолжетімділігін жақсарту жайында айтылды әбілқайыр ысқақов міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру жүйесінің тиімділігін арттыруға қатысты президент тапсырмаларын орындалу барысы туралы ақпарат берді атап айтқанда әлеуметтік медициналық сақтандыру жүйесін ауқымын кеңейтуге қордың қаржылық тұрғыдан тұрақтылығын қамтамасыз етуге және міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыруға қатысты барлық процесті жедел цифрландыруға бағытталған кешенді шарала жүзеге асырылып жатқандығын айтты Кезесу барысында қасым жомарт тоқаев әбіл ысқақовқа әлеуметтік медициналық сақтандыру жүйесін тиімділігін арттыруға бағытталған бір қатар міндет жүктеді